Writing an email. Exercise number 1. Бірінші жаттығу текстті оқып аударып, A және де B суреттердің қай сәйкес келетіндігін анықтау. Hi Dilnaz. Сәлем Dilnaz. My name is Matthew and I'm 11 years old. Менің есімім Matthew және де мен 11 жастамын. I'm from Newcastle in England. Мен Newcastle қаласынан Англияданмын. I like music and my favorite bands are Alabama Shakes and Django Django. Мен музыканы ұнатамын және де менің сүйікті тобым олар Alabama Shakes және де Django Django. I also like films and football. Мен сондай-ақ фильмдерді ұнатамын және де футболды ұнатамын. Мен Newcastle United'тың фанатымын. Олар өте керемет топ. Where are you from? Сен қайдансың? Is your English good? Сенің ағылшының жақсы ма? Are you interested in music? Сен музыкаға қызығасың ба? Please write soon. Өтінем тезірек жаз. Matthew Show. Matthew Show. Енді бұл текстке қай сурет сәйкес келетіндігін анықтайық. Я. A сурет сәйкес келеді, я. Matthew ол футболды ұнатады. Екінші жаттығуда кей фразаларды толықтыру қажет болады. The first is I like music, yes. 2. I also like films and football. I am a Newcastle United fan. Are you interested in music? Please write soon. Үшінші жаттығуда бас әріппен басталатын сөздерді тексттен іздеп табуымыз қажет және де астындағы 6 анықтамаға сәйкестендіру қажет болады. The first, the name of a person. Адамның есімі Matthew'ді алсақ болады. 2. The name of a country. Елдің атауы England. 3. The name of a team. Newcastle United. Топтың атауы. 4. The name of a city. Қаланың аты Newcastle. 5. The name of a language or nationality. Бұл жерде тіл атауы және немесе национальность. English. 6. The first word of a sentence. Сөйлемнің бірінші сөзі. Hi дегенді алсақ болады. Себебі кез келген сөйлем басталғанда бас әріппен басталып жазылады. Төртінші жаттығуда Дилназдан келген хатты қайтадан жазып шығу керек. Себебі мәтінде бас әріптер жазылмаған. Я бас әріпті қоса қайта жазып шығу керек. Бесінші жаттығуда астындағы сұрақтар берілген, сол сұрақтарға жауап бере отырып, осы қадамдармен өзіңнің интернет досыңа хат жолдау. Астындағы сұрақтар бойынша сен не жаза аласың? Өзіңнің есіміңді, жасыңды, қайдансың, қай қаладан немесе қай елден боласың, соны сондай-ақ өзіңнің қызығушылықтарыңды, сүйікті жасайтын істеріңді және де өзіңнің сұрақтарыңды жазсаң болады досыңа арналған. Видео сізге пайдалы болса, тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыз.